Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Геометрия 8 сынып 490 жазықтықтағы тік бұрышты координаталар жүйесі бөлім бойынша жиынтық бағалаудың мынандай бір нұсқасын талдайық. Екінші нұсқа, бірінші есебі. С нүктесі АБ кесіндісінің ортасы. Егер С-ның координатасы -2, -3, А-ның координатасы -6, -5 болса, Б нүктесінің координатасын табыңыз. Сонымен бізге А С нүктесі берілген, координатасы -2, -3. Және А нүктесі координатасы -6, -5. Және Б нүктесінің координатасын табуымыз керек. Демек, X бұны, Y бұны табайық. Және оқулықта бізде кесіндінің ортасының координатасы, демек, X-ы бізде тең болады. X-а қосылған X-б бөлінген 2. Және Y-сы бізде Y-сының тең болады. Y-ға қосылған Y-б бөлінген 2. Осы жерден біз X-б мен Y-ны қорытып шығарсақ болады. Сонда X-б бізде тең болады. 2X-ға көбейтіледі. 2X-ы және X-ы азайтылады. Енді орын-орнына қойсақ сан мәндерін. X-ы дегеніміз -2-ге тең. Минус X-ымыз бізде -6-ға тең. Мұнда -4 болады. Минус пен минус +6 болады. 6-ға -4 болса 2 болады демек. Енді Y-б дегеніміз бізде 2 көбейтіледі, Y-сы болады демек. Минус Y-а болады. Демек 2 көбейту 3 азайтылған -5. 2 үшін 6, мұнда 2 минус плюсті береді. Демек 6-ға 5 болса 11. Сонда жауабы бізде B-ның координаталары сонымен 2-де 11 болды. Екінші есеп, AB центр O болатын шеңбер диаметрі, егер A мен B-ның координаталары берілген болса, шеңбер центрінің координатасын табыңыз. Және екіншісінде A пункті бойынша шеңбер теңдеуін жазыңыз. Сонымен түсінікті болу үшін шеңбер сызып қояйық. Сонымен шеңбер берілген бізге. Және диаметр берілген. Диаметр дегеніміз шеңбердің центрі арқылы өтетін хорда. Сонымен O нүктесі шеңбердің центрі. Және AB диаметр берілген. Демек, A нүктесінің координатасы бізде 8-3. Және B-ның координатасы бізде -2-5. O нүктесінің координатасын табайық. Ол X-нің O-да, Y-о болсын. Бұл А-сында. Енді O нүктесі бізде AB диаметрдің центрі. Демек, X-O тең болады. X-а қосылған X-B бөлінген 2. Орын-орнына қоятын болсақ, демек 8-ге -2-ні қосамыз, бөлеміз 2-ге. 8-ге -2-ні қосақ 6, 6-ны 2-ге бөлсек 3 болады демек. Келесі Y-о бізде тең болады. Y-а қосылған Y-б бөлінген 2. Y-а дегеніміз ол -3, қосу Y-б дегеніміз -5. Бөлінген 2 қоссақ -8, бөлінген 2 тең -4. Сонымен бірінші сұрақтың жауабы O нүктесінің координатасы 3-те -4 болды. Екінші сұрағына жауап берейік. Шеңбер теңдеуін жазыңдар. Шеңбер теңдеуі оқулықта x-a-ның квадраты қосылған y-b-ның квадраты тең r квадрат деп берілген. Мұндағы a мен b шеңбер центрінің координаталары. Бізге демек r-ді табу керек.
Ер дегеніміз ол оға немесе оба екеуін бүресін табамыз. Мен оғаны табайын. Оғаны табу үшін демек x a'dan az айтам x o'nun квадраты қосылған y a'dan az айтам y o'nun квадратын оқылықта осындай формула бар. Сонымен орын-орнына қоятын болсақ x a'mız бізде 8 az айту 3 квадрат қосылған y a дегеніміз минус 3 және минус минус 4. Sonda bizde 8'den 3'te azaytsak 5'ten kvadratı. Bunda 2 minus plus'te veret. 4'ten 3'te azaytsak kosu 1'den kvadratı. 5'ten kvadratı 25. 1'den kvadratı 1 kossak. Tübrasında 26 oladı. Oğa degenimiz bizde ol radius. Demek tübrasında 26'a ten boldı. Endi formulağa aparıp koyup ten deyin jazatın bolsak. X minus 3 болады квадрат плюс y минус минус 4 2 минус плюсті береді, демек y плюс 4-тің квадраты тең тубрасы 26-тың квадраты r квадрат дегеніміз ол 26-ға тең. Осы бізде екінші сұрақтың жауабы. Демек жауабын жазатын болсақ, бірінші сұрақтың жауабы сонымен o нүктесінің координатасы 3-те минус 4 болды. İkinci sorunun cevabı bizde tendiğimiz x minus 3'ün kvadratı kosluğun y plus 4'ün kvadratı ten 26. Üçüncü hesap şengberler tendiğilerinden berilgen ek şengberde salıp onların özara ornalısuların anıqtanlar. Сонымен бірінші біз шеңбердің центрлері мен радиустарын анықтайық. Жалпы түрде бізде x минус a квадрат плюс y минус b квадрат тең r квадрат болып беріледі формула. A мен b бұл жерде шеңбердің центрі, r дегеніміз радиусы. Сонда бізде o бірінші шеңбер бізде координаталары 3'te, minus 3'te, 4 boladı. Yani radiosu 9'dan töbür alatın bolsaq, 3 birlik keten boladı. Kelesi o 2 bizde, minus 2 tur, anın orunda demek 2 boladı. Minus 4 tur demek 4 boladı. Demek o 2, şengberin centrin koordinatası 2'de 4. Radiosu 4 деп тұр, 4-тен тура алатын болсақ, ол 2-ге тең, демек 2 бірлік. Сонымен координаталық жазықтық сызайын. Және y осы, және x осы. Және 0 болады, бірлік кесінді менде 2 клеткаға тең болсын. 1, 2, 3, 4, және 5. Төмен қартайда минус 1. Минус 2, минус 3, тағы сол сияқты солға қартайды бізде. Минус 1, минус 2, минус 3, минус 4, минус 5. Жоғары қартайды бізде. 1, 2, әр 2 клетка сайын сандарды жазамыз. 3, 4, 5, және 6. Бірінші шеңбердің центрін белгілейін, минус 3-те 4.
Demek minus 3 ben 4'nin kıyılışkan yeri. Bu o bir olada. Şimdi 3 birlik keten. Şimdi rüzgüzem demek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kiletkanan bol adı ol demek. Joğar kartıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Solğa kartıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tümün kartıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi o sınıkteler arkayı şimdi rüzgüzeyim. Келесі екінші шеңбер жүргізейік. O2, 2'de 4 координатасы 2, 2'den жоғары қарай кетіп, 4-тің тұсына нүкте қоямыз. Бұл O2. Екінші шеңбердің центрі енді. 2 бірлік кетен, демек 1, 2, 3, 4 клеткадан жоғары қарайды. 1, 2, 3, 4. Үйткені біз 2 клеткаға алдық 1 бірлікті. Және 10-ға қарай 1, 2, 3, 4. Төмен қартайда 1, 2, 3, 4. Сіздерге бұлай сызықтарды белгілеудің қажет жоқ. Сіздер циркульмен сызсаңыздар, олады бір дестен 4 клеткаға қой, өлшеп алып, циркульмен сызсаңыздар дәл шығады. Сонымен екінші шеңбер жүргізейік. Сонымен сүреттен көрініп тұр. Екшеңбір бізде жанасты жауабы демек. Екшеңбір өз ара жанасады. Жанасады деп жауабын жазамыз. Төртінші есеп. Нүктелер берілген координаталармен А-Б және С-Д болатын тік бұрышты трапецияның төбелері. Трапецияның орта сызығы мен ауданын табыңыз. Түсінікті ол үшін координаталы жазықты сызайын. Сонымен егер көсі және икс өсі. Және 0 бірлік кесінді менде бір клеткаға тең болсын. Сонда а нүктесі минус 3 деп ес демек. 1, 2, 3, мына жеріміз минус 3. 5 дегеніміз жоғары қарай 1, 2, 3, 4, 5. Мына жерде 5 болса екеуінің қиылысқан жері бұл а нүктесі болады. Келесі б нүктесі. 3'te 5 demek 1, 2, 3. B nüktesi mına jerde bolat demek. Jene S nüktesi 6'da minus 1, 3, 4, 5, 6. Altıda minus 1. Bu mına jerde bolat demek. Bu bizde S nüktesi. Jene D nüktesi minus 3'te minus 1. Demek mına jerde. Minus 1'miz mına jerde. Мына жерде бізде D нүктесі. Сонымен біздің трапеция AB және AD-ны қосайық. Және С-ны қосамыз, және бұмен С-ны қосамыз. Сонымен ABC-ды трапециясы. Сонымен бізге берілгені А нүктесінің координатасы минус 3-те 5. Және Б нүктесі берілген 3-те 5 координатасы.
және с нүктесі координатасы 6-та минус 1 және д нүктесі координатасы минус 3-те минус 1. Енді ортасын EF болсын, демек EF-ті табуымыз керек бірінші. Және ауданы S-ті табуымыз керек. Енді координаталар арқылы табамыз. EF-ті табу үшін орта сызық бізде AB қосылған CD бөлінген 2 формуласымен тапсақ болады. AB мен CD-нің ұзындығын табайық. AB дегеніміз бізде түбір астында. Бұның сәйкес координаталарынан А-ның сәйкес координаталарын азайтып, квадраттап қосамыз. Демек AB дегеніміз сонымен 3 минус минус 3 болады. Осының квадраты қосылған 5 азайту 5-тің квадраты. Мұнда плюс болып кетеді. 3 көшті қоса 6 квадраты түбірасты 36. Мұнда 0 болып кетеді. 36-тан 6 шығады демек. Және сыды дегеніміз бізде түбірастында D'ның x'ы минус 3, азайту минус 6. Квадрат қосылған минус 1, азайтылған минус 1 квадрат. Мұнда минус 3, минус 6, минус 9, минус 9'ың квадраты 81 түбір астында. Мұнда 0 болып кетейін деп тұр. Минус 1, минус плюсті береді. Бірден бірді азайтсақ 0. 81'den 9 шығады. Енді EF-ті тапсак болады демек. EF бізде тең болады. 6 қосылған 9 бөлінген 2. 9-ға 6 болса 15, 2-ге өлсек 7,5 бірлік. Енді ауданды табу үшін биіктікті табуымыз керек. Ол бізде суретте А-ды болып көрініп тұр. Мына жері бізде тік болады. Өйткені бізде тік бұрышты трапеция берілген. Демек адыны биіктік ретінде алсақ болады. Адының ұзындығын табайық ол үшін. Демек D-дан минус 3 бірінші координатасы, А-ның бірінші координатасын азайтамыз. Минус минус 3 квадрат қосылған. Минус 1 азайту. Минус 5-тің квадраты. Мұнда 0 болып кетейін деп тұр бірінші жақша. Мұнда минус пен минус плюсті береді. Минус 3-ке плюс 3 толсақ 0. Мұнда минус 6-ның квадраты. Ол бізде 36. 36-тан 6 шығады. Аудан бізде орта сызығын EF-ті көбейту А-дыға болады биіктікке. Сонда 7,5-ті көбейтеміз 6-ға. Сонда бізде 45 квадрат бірлік болады екен. Жауабын жазсақ болады демек. Жауабы сонымен орта сызығы бізде EF тең болды 7,5 бірлікке. Және S А-дан тең болды 45 квадрат бірлікке. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.